Алғаш рет ағылшын тіліне аударылып, британ сахнасында қойылған Дулат Исабековтің «Транзит» жолаушы пьесасын астаналықтарда тамашалады. Туманды Альбион аншлагпен қарсы алған туындыны қазақ, орыс тілді театр сүйер қауым қалай қабылдады? Спектакльдің студенттер үшін бағасы тиімді ме? Оны тілші айтсын. Алғаш рет Шекспир елін таңдай қақтырған қазақ қаламгерінің қойылымы Астанадағы оқушылар сарайында сахналанды. Көрсетілімге жиналған жұрт спектакльді ағылшын тілімен қатар орыс және қазақ тілдерінде тамашалауға мүмкіндік алды. Халықаралық тілдер фестивалі аясында өткізілген шараға астаналықтардан бөлек британдық делегация, бір топ зиялы қауым қатысты. Yes, this is my first visit to Kazakhstan. Бұл менің Қазақстанға алғаш келуім. Ерекше әсер алдым. Өте заманауи және серпінді қала. Бізге ұсынылған Дулат Исабековтың «Транзит» жолаушы қойылымы көңілімізден шықты. Спектакль ағылшын тілінде болса да, қазақ қоғамының рухы, тынысы толық берілді деп ойлаймын. Қойылымның орыс тіліндегі нұсқасы Санкт-Петербург театры труппасының көмегімен сахналанса, қазақ тіліндегі «Транзит» жолаушыны отандық әртістер шебер ойнап шықты. Үш тілге тәржімаланған туынды өне бойы диалогқа құрылған. Сондықтан болар, екі зейнеткердің ғибрат тәңгімесі, отбасылық драма үш тілді көрерменнің де көңілінен шықты, дейді автор. Осы өкпек жолаушыға, транзит пассажирге тоқталды, өйткені бұл ағылшынның рухына өте жақсы. Кәдімгі тема одиночества дейді ғой, жалғыздық тақырыбы, адамның жасы біраз жер ортасын асқанда ойланатын кезі. Жалғыздық тақырыбы жастардың да қызығушылығын тудырды. Елордадағы Еуразия ұлттық университетінің студенттерімен кездескен Дулат Исабеков қазіргі қазақ әдебиетінің хал-ахуалы, өз шығармашылығы мен шет тілдерге аударылған туындылары турасында әңгіме өрбітті. Ол шыншыл реалист, қазір болып жатқанның бәрін жазады. Халықтық сипат пен реңкті де естен шығарған емес. Дулат Исабековтың қылқаламына халықтық нақыш тән. Бүгінгі кездесу соңғы емес деп үміттенемін. Себебі мұндай шаралардан аларымыз көп. Ағылшын тілді аудитория автордың өзге де шығармаларымен таныса алады. Шет тіліне аударылған «Гауһар тас» атты кітабы да жақында оқырман қолына тиеді. Әлияшым, Қазақстан ұлттық арнасы.